Мен саған бір құпия айтайын ба? Бірақ ешкімге тіс жарма. Бұл екеуміздің арамыздағы сыр болып қалсын. Мен күнде кеш батқанда жұлдыздар арасымен жер ғаламшарына ұшып келемін. Ертегін жақсы көретін Ер Сұлтан мен Кәусәрді білесің ғой. Олардың үйінің шатыры менің сиқырлы бөлмем. Мыңдаған жылдар бойы осы жер құпия мекенім болатын. Бірақ құпияның құлпы ашылатын кез келеді екен. Мен ғажайыптар ғаламшарынан келген ертекшімін. Балалардың досымын. Өйткені олар тылсымға сенеді, адал достықты бағалайды. Менің сиқырлы кітабым ертегінің қазынасы. Саған арнап ертек айтайын. Кәусәр, анау не? Білмеймін, құман шығар. Оны ұстама, оның ішінен аю шығады. Жоқ қолжақты аю. Жоқ. Мұнда жақта жын бар. Жын шығуы да мүмкін. Кәусәр. Ау. Ер Сұлтан. Ау. Сендер не істеп отырсыңдар? Біз бір құман тауып алдық. Құман? Иә. Бұл сендердің әжелеріңнен қалған құман ғой. Сендер оны сындырып алып жүрмеңдер. Оның ішінен білесіңдер мен не шығуы мүмкін. Не? Дәу шығуы мүмкін. Дәу? Иә. Сендер осыған байланысты ертегі білесіңдер ме? Жоқ, жоқ. Ендеше мен сендерге айтып берейін, қане құманды маған бере ғой. Не деген әдемі құман. Қазір мен былай қоя тұрайын. Қане сиқырлы кітабым ашыла ғой. Оп. Міне. Ерте-ерте-ертеде бір жатпас есімді бала бопты. Ол баланың аты затына сай емес. Ол керісінше жалқау болған екен. Өте жалқау. Өте жалқау. Өте, өте, ә? Еңбек еткісі келмейді. Бұзық болғысы келеді. Спортпен шұғылданғысы келмейді. Ар-бер жүгір ойнағысы келмейді. Тек жата бергісі келеді. Тамақ ішіп жата бергісі келеді. Рахаттанып жата бергісі келеді. Достар шақыра жүрген. Достар ойынға шақырса да бармайды екен. Сөйтіп біздің жатпас бір күні көршісінің үйінен тамақ ішіп алады да, көшемен келе жатса, көшеде бір құман жатыр екен. Ой, бұл не құман деп ішін ашып қарайды, былай қарайды, былай қарайды. Далада қалай құман болады? Иә, ол да таңғалады, қалай далада құман жатуы мүмкін? Әдемі құман. Ашып қараса, ішінде кішкен... Мүмкін ертегілерде болатын шығар. Иә, кішкентай бір адам жатыр екен. Ол, сәлем жатпас, сен мен таптың ау ақыры дейді. Иә, мен сен тауып алдым. Сен мен үйіңе алып барасың ба? Менің үйіме барғың келе ме? Иә, мен сенің үйіңе барғым келеді, сол жерде өмір сүргім келеді. Мен алып баршы үйіңе дейді. Бұл жақсы бір ермек болды ау маған. Мен бұны ойнатайын деп үйіне алып барады. Сөйтсе, біздің құманның ішіндегі ол мынандай ғана. Біздің ана Кәусәрдің бас бармағындай ғана екен. Былай қылайды, ана қалайды. Сөйтіп, жатпас оны құманнан шығарып алады да, күнде ойнайды. Анандай тере кесенің ішіне су толтырып алады да, соның ішіне лақтырып жібереді. О, кішкентай оның ішіне шыға алмай деп қиналады. Шығарып алады да, судың ішіне тағы да сүңгітіп жібереді. Содан кейін оны алып алады да, деп үрлеп жібереді. Үрлесе анау жаққа ұшып кетеді екен. Қайтып алып келеді де, деп тағы ұшып жібереді. Анау жаққа ұшып кетеді. Қайтып алып келеді де, ағаштан арба жасайды. Арба жасап, арбаны тышқанға жегіп қояды да, арбаның үстіне кішкентай тастап жібереді. Сөйтіп тышқан жүгіре жөнеледі. Жүгіріп-жүгіріп өзінің ініне барғанда, кіріп кеткенде арба аударылып кетеді ғой. Сөйтіп жатпастың андай кішкентайы, ол кішкентай арбадан құлап түседі. Сөйтіп бір күні далаға шығып кетеді. Содан кейін кешке қарай үйіне келсе, үйіндегі жаңағы кішкентай өсіп кеткен екен. Қалай? Иә, бойы Ер Сұлтан сияқты болып кетіпті. Жатпас та таңғалады, қалай? Қалайша өсіп кетті? Бұл кішкентай еді ғой. Мүмкін ол судан өсіп кеткен шығар. Мүмкін, олай болуы да мүмкін. Жатпас түсіп кетті.
Olay болуу да мүмкүн. Жатпас түккө түшүнбөйт. Сүйтүп, келеси күн таңертең тагы да ойнауга чыгып кетет. Кишкентайды үйүнө тастап кетет. Кешке карай үйүнө келсе, кишкентайдын бою муну менин боюм сыяктуу үлкен болуп кетти. Таң калат биздин жатпас. Бул калайша өсүп бара жатыр. Бул неге булай үлкен болуп кетүү мүмкүн деп түккө түшүнбөйт. Әлде күнде суға шомыш. Әлде күнде секіріп. Міне, соның сырын таппай қиналады. Келесі күн тағы да кетіп қалады жатпас. Кешке қарай келсе, кешке қарай келсе, анау кішкентай үлкен алып дәуге айналып кетіпті. Оның аяқтары терезеден, қолдары есіктен шығып жатыр екен. Үйдің ішінде рахаттанып ән айтып жатыр екен. Үйден үлкен ол. Үйге жетіп қапты үлкендігі. Кезінде оны жатпас жұмсайтын, енді бұл жатпасты жұмсайды. Маған бар, шай алып кел. Маған жүгір тамақ жаса. Жүгір маған ананы алып кел, мынаны алып кел деп жұмсай беріпті. Ол жатпасқа ұнай ма? Ұнамайды, біздің жатпас жалқау ғой. Ол неге біреудің айтқанымен жүру керек? Қойшы дейді. Тағы да келесі күні кетіп қалады. Кешке қарай келсе, біздің кішкентай алып дәуге айналып, оның басы шатырдан шығып жатыр екен. Шатырдан? Иә. Үй деген оның мына денесіндей ғана болып қапты. Жатпас келгенде ол жатпас қорсат. Әй жатпас, үйіңді неге үлкенде ұлып салмайсың? Мен сыймай қалдым ғой. Не былай, не былай, не оңға, не солға қозғала алмайсың. Мынау бір ыңғайсыз болды ғой. Неге үйіңді үлкен қып соқпайсың дейді. Жатпас шошып кетеді. Өйткені біздің кішкентай деп жүргеніміз алып дәу болды, ал жатпас оның қасында кіп кішкентай болып қалды. Сөйтіп бағанағы көршісі тағы келеді. Жатпас, сен маған көмектесші, менің ұлым бүгін тағы сырқаттанып қалды. Біз егін егуге барайықшы дейді. Жатпас, жарайды, қоймай қойдыңыз ғой. Жүріңіз, менің ақыр қолым бос деп көршісіне көмектесуге барады. Сөйтіп көршісіне көмектескен кезде жұмыс күні аяқталғаннан кейін көршісі оған ақша төлейді. Міне, бүгінгі еңбекақың, саған көп рахмет деп шығарып салады. Жатпас үйіне келсе, жаңағы дәу алыбымыз болтқа дейміз. Жоқ, кішірейіп қапты. Кішірейіп. Қайтадан бойы менікіндей болып қапты. Таң қалады. Бұл жерде қандай сыр бар деп түкке түсінбейді біздің жатпас. Сөйтіп көршісі келесі күн тағы жұмысқа шақырады. Жатпас келсе кетеді, жарайды, мен тағы да көмектесем. Маған жұмыс деген ұнап бара жатыр деп тағы да егін егуге шығады. Кешке қарай көршісі тағы да ақысын төлейді. Рахмет саған деп тағы шығарып салады. Жатпас үйіне келсе, жаңағы алып дәуіміз ерсұлтандай болып қапты. Масқара! Әй, бұл қызық болды ғой. Мен тағы да жұмыс істеуге барайыншы дейді жатпас. Келесі күн көршісімен тағы жұмысқа шығады. Жұмыстан қайтып келсе, жаңағы алып дәуіміз кішкентай. Өте кішкентай. Біздің Кәусәрдің саусағындай ғана болып қапты. Иә. Енді түсіндіңдер ме? Бұл жерде қандай сыр бар екен? Егер жатпас жұмыс істесе, дауымыз кішірейе береді екен. Жұмыс істемей жалқауланса, үлкейе береді екен. Міне, көрдіңдер ме? Біздің ішіміздегі жалқаулық та сол сияқты. Егер бір жұмыс істесек, ол күп кішкентай болады. Егер жұмыс істемей жатып алсақ, ол үлкейе береді. Үлкейген сайын үлкейе түседі. Міне, сөйтіп дәу ренжиді. Жатпас, сен мен құманға сал да қайтадан жолға лақтыра салшы. Мен басқа бір жалқау тауып алайын. Әйтпесе сен қазір бұрынғыдай еріншек емессің. Сен еңбекқор болып кеттің. Маған оның ешқандай пайдасы жоқ. Мені босатшы дейді. Содан кейін жатпас оны лақтырып тастап кете береді. Сол күннен бастап жатпас қандай адам болады? Жақсы. Жақсы еңбекқор. Күнде еңбек етеді. Өзінің үйінің айналасын үлкен бау-бақшаға айналдырады. Үйін үлкен зәулім сарай қып соғып алады. Міне, сондықтан еңбекқор болу керек екен, ә? Керемет. Енді кішкентай бүлдіршіндерімізбен қоштасайық. Олар ұйықтаған қысы келіп жатыр. Әне, отыр, күтіп отыр. Қайырлы түн, сау болыңдар. Еңбекқор болыңдар, балалар. Сау болыңдар. Ұнады ма ертек? Иә. Құманды ала қой. Кел ойнаймыз. Осы мен ертегі дәмі,
Мен келіп көрпеңді жаба, басыңнан сыйпаймын бая. Қайырлы түн тілеп саған. Түн аспан шырағын жақты, алтын күн маужырап батты. Көзіңді жұма ғой бота, ұйқыға бата ғой тәтті. Бесік боп тербесін бұл ән, бағытты аспанға боран. Жап-жарық жұлдыз боп көкте, ұйқыңды көзетіп тұрам.